Assalamualaikum Kunan Bey Ağa. Aman esen jatırmısız. Akbarattık maydanda jeñis tileymin. Mına Kazakstan memleketi Kazak eline, Kazak halkına, Kazak ulutuna eñbek etip jatkan sonun jırtısın jırtıp bir terisinin bir puşpağın ilip oturgan Серикжан Билашулын ұстап, қазақ еліне келіп алып, оның азаматтығын алып отырып, Қытайдың сойылын соғып, Қытайды мақтап, Қытайға қызмет етіп отырған ит артшы сатқындарды неге ұстамайды? Осы қалай? Бұлардың не ойлаған ойдары бар? Бұларға ұлтшыл адамдар жақпайма, Қазақ елінің болашағы келешегі керек емес пе? Бұларды Қытай құртуға қажет болып отыр ма? Соны көксеп отыр ма? Бұл қалай? Қытайды әспен сітіп жалшақтатып қояды бүкіл өндірістерін. Бүкіл мұнайдың зауыттарын береді. Асқана ұсақ түйек өндіріс деген ол сансыз. Бүкіл жерде Қытай тайтақтайды. Серікжанның өзін сол заказбен ұстатып отыруы әбден мүмкін ғой. Сонда Қазақ елінен қана көре алмағанда қазақ азаматтары қайда барып паналайды? Паналап келген қазақ елінің түрі мынау болып жатыр. Бұған тіпті айтарға сөз жоқ. Біз таң қалып отырмыз. Бұл қазақ мемлекетінің не ойлаған ойы бар? Жоқ, өстіңкіреп барып бұл сатқындарды қаймағын бетіне шығарып кеп ұстағалы отырма сатқындарды. Сатқындарды анықтай алмай отырма жоқ. Сатқындардың бір сөзі бар екен өзі. Үй ішінен үй тігіп елді білдірді деген. Ол ел деп отырғаны Қытай емес пе оның? Қазақстаншыл адам сып сөйлейді екен. Одар. Қазақстанға жаны ашса, қазақ елінде қазақтарға шерпір болып отырған Серікжанды арызданып ұстатама, оған айтпаған сөзді айтып, балағаттап, қазақшыл, ұлтшыл азаматтарды өздеріңізден бастап тілдейме. Соларды тілдеп айтпаған сөз жоқ. Біз тыңдап отырмыз ғой, кетелді болсақ та. Сол намысын сатқан сатқындарды, елін сатқан сатқындарды неге ұстамайды? Соны анықтау үшін бұл барлау ұйымы Қазақстанның осындай бір Серікжанды ұстай тұрып қайтер екен дегізіп отыр ма? Соларды ұстаса болғалы тұр. Біз сол күн тыныш ұйықтайтын сияқтымыз. Серікжанды шығарып соларды ұстай бастаса. Олардың өзі елім мәт чат деп өтірік патриотшыл сымақ болады екен. Олардың сөз саптаулары жаман. Бертінде тіпті бір нәрсенің шетін оққан сымақтар елді жырайландырып, ақты қара деп, қараны ақ деп адамның миын айландыратын бірдеңелер жазатын бастанды ғой. Бұлардың негіз бет алысы жаман. Осыны Қазақстанның мемлекетінің барлау ұйымы анықтап, тергеп тектеп, осыны алдын алмаса Қазақстанға ұлтшылдар қауіпті емес, ұлтын сатқандар сатқындар қауіпті ғой. Осыны біліп отырған болу керек.
Мен Моңғолияның Баян-Өлгей аймағында тұратын қазақ қандастарыңыз Ежанқан Айланышұлы деген азаматтың күнделікті интернет желісінен Қазақстан мемлекетінде болып жатқан әрбір оқиғаларда қалт жібермей тыңдап көріп біліп отырамыз. Сондықтан соның бірі мына Қазақстан елінде Қытайдағы қысым көріп жатқан қандастарымыз қызды арашалап, соларға араша түсіп, дүние жүзіне солардың қысым көріп жатқандығын, азап түрмелеріне азапталып жатқандығын әшкерелеп, Қытайдың қылмысын дүние жүзіне әшкерелеп жүрген Серікжан Бұлашұлы деген азаматты Қазақстан мемлекеті мырзаға мақта ұстап отыр. Оның себебін екен біз жақсы түсіне алмай отырмыз. Ұлтшыл осындай азаматтарымызда неліктен қазақ мемлекеті ұстап, Қытайдың сойылын соққан итаршыларды, қытайшыл Қытайдың күнін жоқтап, Қазақстан мемлекетінде жүрсе де азаматтығын алып, жүрсе де Қытай үшін жұмыста отырған қытайшылдардың сөзін сөйлеп, қазақ азаматтарына қысым жасап, олардың іс қызметін не нұқсан келтіріп, оларды қандай бір ұйымда сөз сөйлеу немесе басқа да құқықтарынан нақол сұғып, ұлтшыл адамдарды, ұлтшыл қазақтарды неліктен бұндай жағдайға келтіріп отыр.